бокстан Қазақстан құрамасы әлем чемпионатының ширек финалына өткендер саны бойынша көш бастады. Сербияда өтіп жатқан байрақты додада 10 спортшымыз бірде 4-ші кезеңге жолдама алып, жүлдеге бір табан жақындады. Ендеше әлем біріншілігінің 7-ші күні боксшыларымыз үшін қалай өтті? Әріптесім Мерей Қанапиянов жалғастырады. Кіл мықтылар бас қосқан турнирдің 7-ші күні отандастарымыз үшін сәтті өтті. 75 келі салмақта өнер көрсеткен Нұрғанат Раис кезекті жекпе-жегінде ауғанстандық боксшымен қолғап түйістіріп, айқын басымдықпен жеңіске жетті. Әлем чемпионатына деген сенімділігіміз артып келе жатыр. Бойдан бойға жақсы өнер жалап өнерімізді көрсетіп жатырық. Алла қаласа, бұдан да басқа жекпе-жектерімізді, бұдан да тамаша өнер көрсетеміз деген ойдамыз. Ал 63 келіде өнер көрсететін Саматәлі Төлтаев бірде 8-ші кезеңде украиналық Денис Песоцкиймен жұдырықтасып, мықтылығын дәлелдеді. Тартысты өткен кездесуде отандасымыз 5-0 есебімен басым түсіп, жартылай финалға бір табан жақындады. Айта кетейік, бұған дейін Саматәлінің сыңары Саматәлі Төлтаев та әлем біріншілігінің келесі айналымына жолдама алған болатын. Бұл бір экзаменнің топтамасы десе де болады. Сол себепті өте қуаныштымын. Осы экзаменді өткеніме әлі алда тағы да 3 экзаменіміз бар, соған дайындаламыз. Одан бөлек жаршы жолына шыққан Абылайхан Жүсіп пен Сәкен Бибосынов және Нұрбек Оралбай мен Серік Теміржанов та сәтті өнер көрсетіп, қарсыластарынан басым түсті. Енді Алла қаласа, ертең тағы да жекпе-жек. Бізге жанкүйер болыңыздар, құрметті қазақстандықтар. Міндетті түрде барлықтарыңызды қуантуға бар күш-жігерімізді саламыз. Еске сала кетейік, бүгін 10 боксшымыз жартылай финалдың жолдамаларын еншілеу үшін шаршы алаңға қайта көтеріледі. Мерей Қанапиянов, Алматы телеарнасы.